Ассалаумалейкум қазақ елі. Біз мына жақта жолдастың үйіне келіп жұмыс істеп жатырық. Үйдің бүкіл тоғын жүргізетін боламыз. Қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Мына жақта коллегаларымызбен, достарымызбен бастап жатырмыз. Мына жақта визалка сыммен үзіп алдық та шегеге бекітіп жатырмыз. Қазір ары қарай осыны жарға қағып кабель жүргізетін боламыз. Қазір залтамнан бастап жатырмыз. Мына жақта шегесін қағып жатырмыз. Шегелерін қақтық, визалка сыммен ораған шегелерді қағып жүретін жолын дайындап жатыр. Кабельді салып байлап шығатын боламыз. Міне. Үйдің өзі жаңағы ракушкадан соғылған, сырты қызыл кірпішпен қапталған. Сырт жағына түсіретін боламыз. Дегенмен жақсы үй болайын деп тұр. Жылы қысты күні, жазды күні салқын. Шегені қағып алдық. Енді қазір жолдарын жасап алдық та, енді кабель салып отырық. Мына кабель жалғап отырық. Арада қазір розеткіміз болады, включателіміз болады. Жаңа бұл зал бөлмесі болғаннан кейін жаңа не дейді, люстраларды болады. Соның бәрін жүргізетін боламыз осы жерде. Міне бастап отырық. Кетті. Міне. Мына жаңағы розеткіміз бар. Өшіріп қостықты, өшіріп включателіміз бар. Одан жаңағы люстрамыз мына неға жүргізіп қойдық, қазір жалғаймыз. Ана жақтан кабельдер жүргізіп бара жатырмыз. Қазір ана жақта бұрышқа үйдің арт жағы, бұл жағы кондер түседі, соған бөлек включатель қоямыз. Жаңағыдай жалғастыра береміз. Жүргізіп жатқан кабеліміз барлық жерде қолданылатын универсальный медный кабель, мыс кабель, ВВГ 2.2,5. Российский кабель, бұның ондай қытайшасы да болады, китайский да болады. Китайский ол өте әлсіз болады, ертең үйдің көбінесе өртеніп кетуіне, ақау шығуына тоқтың сол әсер етеді. Сол үшін ақшаны аямай, өз үйіңіз болса, осындай российский медный кабель қолданған дұрыс. ВВГ 2.5. Строительный магазиннен сұрасаңыздар болады. Осындай қолданыңыздар, сапалы дүние үй соғайық. Өйткені ол болашағымыз тұратын үй болады. Мына жақта қазір спальня істеп жатырмыз. Мына жақта қазір телевизор болады. Мына жақта включателіміз болады, розеткіміз болады. Мына жақта мен жалғайтындарымыз. Мына жоғарыда міне. Оларда люстра тұрады ертең. Мына жақта міне кабельдеріміз. Ұсталардың жұмысы, ұстау болу үшін суретші болу керек. Мына жақта мына электрик болды оңай емес, ол үшін бас керек. Колледжде 4 жыл оқу керек, болмаса энергетик болып шығу керек. Мына жақта мына қарасаңыздар қаншама тоқ келіп тұр. Қазір соны сылақтан кейін жалғап береді. Ол үшін қатты бас керек қой. Сосын шаштар түсіп қала беретін олардың. Мына жақтан қазір люстрамыз салып отырмыз. Люстраға баратын. Мына жақтан жүргізіп қойдық. Мына жақтан салбырап тұр. Почти зал болды осымен. Мына жақта мына үйдің егесі GoPro салдыртып отыр. Мына жақта мына GoPro қаптап шықтық. Бұл енді қауіпсіздік қой біріншіден. Ол залтам ғой, осындай GoPro салдыртып жатыр. Қазір соны қаптап салып отырмыз. Мына жақта мына екі люстра түседі. Мына жақтан соны GoPro-мен қаптап шықтық қазір. Біз сонымен тоқты аяқтадық. Тоқ жүргізу жағын кабельді бәрін наладка болып қалды. Мына жақта қазір бізде шкаф болады. Шкаф деймін, не дейді, кішкентай ғана қорапшасы осы жерден тарайды. Бұл біздің кіре берісіміз. Мына бәріміз жүргізіп қойдық. Монтаждың бары осы сияқты. Мына жағымыз бізде санузелдің монтаждарын жүргізіп қойдық. Жаңағы тоқ баратын жерлердің бәрін апарып қойдық. Розетка болатындар бәрін қойып қойдық. Мына жақта міне тоқтың бәрі жүргіздік. Өте сапалы. Бұрын істеп жүрген мықты электриктер жүргізіп жатыр тоқты. Міне соңғы жағы асханамыз. Асхананың распет коробкасы. Мына жақтан GoPro-мен кетті ары қарай. Мына жақта тоқты өшіріп қосатын жеріміз. Отключатель. Мына жақтан жүргіздік. Бұл жерде асханада неше 1, 2, 3, 4, 5 розетка болатын болды. Содан кейін мына аяқта GoPro-мен
Кәдімгі лампамыз кетті. Асханамыз бітті. Енді қазір біз холлға келеміз. Холлда міндетті мына жерде, мына жақта алдымызда телевизор болады. Телевизорға розетка қалдырдық. Сосын жоғары жақта, мына жақта кондер болады. Кондерға розетка қалдырдық. Әрі қарай мына распет коробкамыз, мына жақта мына өшіріп қосатыны, мына жақта мына сызып, бәрін дайындап қойған. Не болатын бәрі маркермен жазып қойған. Өте профессионал түрде жасалып жатыр. Әрі қарай енді жатын бөлме спальняға келеміз. Спальняда да міне розеткамыз бар. Распет коробкамыз, мына жақта мына телевизор болады. Телевизорға қалдырып кеттік. Әрі қарай мына жақта бір розетка, әрі қарай мына екі розетка болады. Осының бәрін жақсы жүргізіп кеткен. Әрі қарай екінші жатын бөлмеге кіреміз. Екінші жатын бөлмеде дәл сондай. Мына міне включатель, розеткамыз, распет коробкамыз. Әрі қарай бір розетка, екі розетка екі жаққа қойған. Мына жақта да тұр міне. Міне әдемі шлакаулаққа қағып, бәрін істеп қойғанбыз. Келдік, енді залға келетін болсақ, залда да ондай мына жақтан келдік. Залда бір розетка орналасқан мына жақта алдымызда. Содан кейін екі нантта міне кофрамен жібердік. Burada екі люстра тұрады. Міне мына жақта міне өшіретін қосатынбыз, жаңағы люстраларды өшіретін, солардың бәрін өшіретін. Мына жақта распет коробкамыз бар. Бәрін істеп қойған. Міне сапалы, әдемі, ешқандай ашық тұрған, бос тұрған ешқандай ештеңе жоқ. Бәрі сапалы түрде жүргізіледі. Енді әрі қарай кетеміз. Әрі қарай үшінші жатын бөлме, спальняға барамыз. Үшінші жатын бөлмеміз міне. Бұда да міне арада телевизор болады. Арада распет коробкамыз бар. Мына жерде өшіріп қосатынымыз, розеткаларымыз бар. Мына жақта міне айту бойынша бір тумбаға, екінші тумбаға розетка қойып кеттік. Әдемі. Осымен тоқ жүргізу, кабель тарту аяқталды. Сау болыңыз, әдекен анттырғыңыздар. Сау болыңыз. Міне котельнеміз. Котельник кіреміз. Сыртынан қойған есікті жақсы өте. Міне котельник шаңғыны 1:20-да 2 ма сондай. Міне аяқта мына ауа шығаратын жері, терезесі, әрі қарай турба шығатын жер. Міне котельник шағынғаны. Яғни тоқ жағына келетін болсақ, міне кімге кететіні бар. Лампысымыз бар. Мына жақта розеткаларды қойып кетті. Міне распет коробкамыз, розеткамыз, өшіріп қосатын жері міне. Яғни ештеңе құймаған. Топырақ толтырамай, әрі қарай бір нәрсе өздері кіреді.